Қостанай облысында 30-дан астам әскери патриоттық клуб жұмыс істейді. Қазір солардың материалдық техникалық базасын нығайтуға баса назар аударып отыр. Ондағы мақсат өскелең ұрпаққа әскери патриоттық тәрбие беру ісін жетілдіру. Бұл бағытта облыста тағы бір тың бастама қолға алынды. Енді студенттер дәріс сабақтарымен шектелмей, әскери дала жаттығуларына қатысады. Қостанайдағы жоғары оқу орындарының бірі Қорғаныс департаменті және Қарулы күштер ардагерлері қоғамдық бірлестігі арасында осындай үш жақты меморандумға қол қойылды. Соның аясында алдағы іс-шаралар жоспары бекітілді. Бағдарламаға сәйкес алдағы айда колледждер студенттерінің арасында әскери далалық оқу жаттығулар өткізіледі. Тек қана ұл балалар қатыспай, қыз балалар да жаңағы белсенді қызығушылықтарын артырып келатыр. Олар медициналық көмек көрсету жаттығуларын үйреніп жатыр. Бұның бәрі де әскери патриоттық сезімдерін арттырады деген ойдамыз.